Армысыздар, құрметті қазақ елі. Қазақтың салт дәстүрі, мәдениеті, руханиятынан есті әңгімелерінен кейінгі ұрпаққа ес болсын деп, мен Есеғазы Нұрдәулет бір оқиғаны баян еткелі отырмын. Әңгіме тыңдамас бұрын Қазақ мінезі YouTube каналына жазылып, видеолар ұнаса лайк басып, басқалармен бөлісіп, таратып отырыңыздар. Бұндай қазақы қоңыр әңгімелерді естіп өскен ұрпақ ессіз болмайды деген үміттеміз. Ендеше әңгімеге оралайық. Қазақ құрметті қонағына мал сойып бас тартады. Қонақ асқа отырғанда бата жасап, сосын малдың басын қолына алып, арамдап, қойдың құлағын кесіп, сол үйдің мүшелері, яғни кішкентай балалар болса, біреуіне тартады. Соның себебін бүгін тарқатайын деп отырмын. Ерте заманда Сырлыбек дейтін кісінің ауылында кешқұрым қонақ келіп түседі. Ол аң-құстың тілін білетін қонақ екен. Дастархан басында отырғанда сырттан ұлыған қасқырдың дауысын естиді. Оған ит үріп жауап беріп жатыр дейді. Қасқыр айтады: "Ей, итекешінім, әлімсақтан екеуміз туыс едік. Алла менің 7 несібемді желден, 1 несібемді үйден жаратқанын білесің. Бүгін көзім осы ауылға түсіп тұр, маған бір қой бер." Ит айтады: "Қасеке, менің тоқтығым осы қойлардың амандығы емес пе? Қойды алдырсам, қожайынның алдында ұятты болмаймын ба?" деп көнбейді. Қасқыр: "Ендеше қонағыңның атын бер" дейді. "Қазір босағадан сығалаймын. Қонақ маған сүйек берсе, атты бере алмаймын. Егер сараң болса, ала бер атты" дейді ит. Қонақ мұның бәрін естіп отырады. Бір уақытта қонаққа ет тартылдау дегенде, ит жайлап келіп босағаны сығалайды. Қонақ итті көріп, қолындағы жамбас сүйегін сыртқа лақтырып кеп жібереді. Үй иелері түсінбей қалады. Кәдей етіп сыйлап берген асымызды далаға тепкен не істеп, іштей ренжиді. Тамақ желініп болған соң бәрі ұйқыға кетеді. Таңертең қонақ абыр-сабыр айқайдан оянып кетеді. Түнде қасқыр шауып қорадағы қойларды айдап кетіпті. Үй иесі қонаққа: "Қонақ жақсы болса, қой егіз табады. Жаман болса, қораға қасқыр шабады деген пиғылың лас адам екенсің" деп ренжиді. Қонақ сыртқа шықса, батысқа қарай кеткен екізді, шығысқа жүрген 400-ді байқайды. Қожайынға: "Қам жеме, қойың аман, шығыста жайылып жүр." Ал итің қасқырмен жан алысып, жан берісіп жатыр екен. Батысқа кеткен із сол қасқырмен иттікі. "Итіңнің артынан барма, ол ем келді" деп саған жалтақтап, қасқырға алдырып қою мүмкін. "Қасқырдың артынан барсаң, ол қорыққанынан артына қарайды, итің осы кезде талайды" дейді. Сырлыбек қонақ ертіп қасқырдың ізімен барады. Айтқандай, иті мен қасқыр бір-бірін ала алмай көзбен арбасып тұр екен дейді. Қасқыр арт жағынан келе жатқан адамды есінен танып жалт қарағанда, ит тамағынан шап береді. Қасқыр ақыры мерт болады. Сырлыбек қонағын ертіп шығысқа барса, сайдың ішінде қойлар жайылып жүреді. Буаз қойын егіз қоздаған қозыларын емізіп тұр екен. Сырлыбек қуанып: "Аңдамай ашумен айтқан сөзімді кешіріңіз. Жақсы қонақ келсе, қой егіз табады екен ғой. Сіз деген адам тегін адам емес екенсіз. Көңілімді қалдырмай тағы бір қонақ болсаңыз қайтеді" деп жата жалбарына үйіне түсіреді тағы да. Қонақ тағы бір күн қонақтайды. Ертесіне үй иесі одан: "Не бұйымтайыңыз бар?" деп сұрайды. "Итке қатты қызығушы едім, көңілім бөрі басарыңыз қауып тұрғаны. Қарғы бауын берсеңіз жетектеп кетер едім" дейді қонақ. Сырлыбек: "Итіңіз не, марқа қой берейін, жылқы жетектетейін" дейді. "Жоқ, ниетіңізге рахмет, итіңізді бұйымтай еттім" деп итін жетектейді. Ит кетіп бара жатып, киіз үйдің іргесінде жатқан шиге дәрет сындырады. Қонақ: "Қожайын, мен ойландым, иттен гөрі мына жаман шиді алсам қалай қарайсыз? Кемпірім ши әкеп бер деп қақсай беруші еді. Соның тілегін орындайын одан да. Итіңізді қоя беріңіз" дейді. Сырлыбек түсінбей келіседі. Қонақ шиді ала бергенде, әлгі қойдан туған егіз қозының бірі шидегі иттің дәретін жалайды. Қонақ қайтадан Сырлыбекке бұрылып: "Қожайын, шиді басқа жерден де табармын. Көңілім жаңа туған қозыңызға түсті. Жас қозының етіне аңсарым ауып жүреді. Іздегенге сұраған деген, маған қозыны сойып беріңіз" деп қозға бата жасайды. Сырлыбек қонағының көңілін қимай әлгі қозын сояды. Қонақ: "Қозының басына ешкімнің қолын тигізбей алдыма тартсаңыз, құмарым бір тояйын" деп өтініш қылады. Ас піскен кезде Сырлыбек қозының басын тартады. Қозының бір құлағы жоқ екен. Қонақ: "Қожайын-ау, қозының басына ешкім қол тимесін деп өтініш етіп едім ғой. Құлағы қайда мынаның?" деп сұрайды. "Жолаушы, айып етпеңіз, жаңа ғана қозының басын қазаннан түсіріп суытып қойғанбыз. Біздің көзді ала бере үйде жүрген жүгірмектің бірі
қозының құлағын кесіп алып жеп қойыпты. Ат жапан айыбымды өтейін қаласаңыз, марқа қой сояйын, тек бізге ренжімеңізші деп Сырлыбек жалынады. Қонақ мырс етіп күліп, шаңырағыңа тепкілесе де кетпейтін бақ орнапты дейді де, естіп білген оқиғасын бастан аяқ баяндайды. Сенің ырысың итіңде екенін білгенмін. Алып кетейін дегенімде, итің айла жасап дәрет сындырып, ырысыңды қалдырып кетті. Дәрет тиген шиді алмақ болғанда қозы келіп жалап, жаңағы құт қозыға қонды. Қозының басын жеп, берекеңді құтыңды аламын ба дегенінде, оны кенже ұлың жеп маған бұйырмады. Құдай сүйген қылығың бар екен, қонақжайлығыңды жоғалтпа деп батасын беріп аттанып кетіпті. Осыдан бастап ел аузында ырыстың бірі қойдың құлағында деген түсінік қалыптасты. Қонаққа бас тартқанда оның оң құлағын кесіп алып, үйдің бір мүшесіне беретіні содан екен. Құт береке сол шаңырақтың өзінде қалсын деп ырымдаған екен. Сіздермен болған Нұрдәулет Есеғазы, Қазақ Мінез каналы. Видеоны лайк басыңыздар, бөлісіңіздер, таратыңыздар, басқалары көруге себепші болыңыздар.